Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Ерасыл ФФ арнасы. Достар, бүгін біз достар сіздерге бүгін жаңалық айтып кетерім бар. Мен достар жаңа аккаунт аштым достар. Енді сол аккаунтқа мен андай highlight деген сияқты, let's play деген сияқты түсіретін боламын достар. Енді достар соны айтып кетерім. Бұл аккаунтта енді видео бұған да салып отырмын. Сол аккаунтқа let's play мен highlight түсіріп отырмын достар. Енді соған тіркеліп кетіңіздер. Мына аккаунтыма да тіркеліп кетіңіздер. Және достар, тағы да өте бір қызық сұрақ. Көбісі былай ойлайды екен ютубта. Мысалы, егер сол аккаунттағы адамға тіркелсем, менің ақшам кетеді деп, я. Міне достар, осыған жауап айтарым. Достар, егер міне қазір айтарым, YouTube қазақша видеоларды монетизацияға қоспайды. Неге екенін білмеймін. YouTube алып тастапты қазақша видеоларды монетизациядан. Енді сондықтан ешқандай ақша кетпейді. Сондықтан тіркеле берсеңіздер болады менің каналыма. Және де ана каналыма да тіркеле берсеңіздер болады. Мен достар оған қазақша ғана видео саламын, орысша видео салмаймын ешқандай да. Өйткені қазақ каналы дамысын деп мен қазақша ғана саламын. Достар, және де тағы бір айта кетеріміз, көп адам маған тіркелмей жүр. Менде өзімде 3-ақ подписчик бар. Сондықтан тез етіп тіркеліп кетеміз. Арнаға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп қолдап кетіңіздер достар. Және де қазақ каналы дамысын деп мен қолдап кетіңіздер. Көбісі монетизацияны білетін шығар енді. Ютубта болатын адамдар бәрі біледі. Ішінде бірақ кейбіреулер де білмейтін сияқты, өйткені кішкентай балалар деген сияқты бар. Мен тіркелмеймін деп. Мысалы, соған айта кетерім, сол балаларға деген сияқты. Монетизация дегеніміз ол каналды создать еткен адамға, мысалы, басқа бір адам тіркелсе, оған ақша болып түседі, ақша болады. Кәдімгі, я. Ал сол адам тіркелетін болса, одан ақша алады, я. Достар, өйткені монетизация сондай. Өйткені атынан біліп отқан шығарсыздар. Ал енді бағана айтқандай, егер видео қазақша болса, онда YouTube монетизациядан алып тастайды. Өйткені ол орысшаны ғана қосады монетизацияға. Және де тағы бір айта кетеріміз, монетизацияны тек қана 1000 подписчик болған кезде ғана қосады. Және оны қалай қосу керек екен, видеоның ссылкасын описанияға қалдырып кетемін. Сол видеодан көріп істеулеріңізге болады, қосыларыңызға. Тек қана достар айтамын, 1000 подписчик болғанда ғана қоса аласыздар. И және де достар, яғни сол видеоның ссылкасын описанияға қойып кетемін достар. Сол ссылка арқылы кіріп көрулеріңізге болады. Бірақ достар, орысша енді орысша түсінетін болсаңыздар көріп кетіңіздер достар. Ал достар, көп ұзамай видеомызды аяқтайық достар. Яғни айтқанымдай, бағанағы аккаунтқа тіркеліп кетіңіздер. Let's play болатын жаңа аккаунтыма атын қойдым, әлі видео салған жоқпын. Сонда да тіркеліп кетулеріңізге болады. Бір күні салам, әйтеуір уақыт болған кезде. Енді достар, бұл аккаунтқа да, сол аккаунтқа да тіркеліп кете беріңіздер. Енді бар айтарым осы. Енді достар, лайк басып қолдап кетіңіздер осы видеоға. Осы қазақ ютубын дамыту үшін
Мен YouTube канал аштым достар. Сондықтан лайк басып кетіңіздер. Ал осымен видео аяқталды достар. Сау болыңыздар.